Бұрынғы ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев ұсталып 2 айға қамалды. Ол қызметінен қаңтар оқиғасынан кейін босатылған еді. Тұрғымбаев билік пен лауазымдық өкілетін асыра пайдаланды деген күдікпен ұсталған. Қаңтар оқиғасына орай істі болып жатыр. Бас прокуратура 30 сәуірде хабарлама таратқан. Қаңтар оқиғасына байланысты тергеу жалғасып жатқанын, Тұрғымбаевтың 29 сәуірде ұсталғанын жазған. Қылмыстық істе мемлекеттік құпиялар болғандықтан басқа деректер жарияланбайды деген. Айта кететіні, наурыз айында Тұрғымбаев қаңтар оқиғасы кезінде күштік құрылым өкілдерінің тәртіпті қадағаламауы және ұсталғандарды азаптауы бойынша қылмыстық іс аясында тергелген. Қаңтар оқиғасына орай жоғары лауазымды кімдердің сотталғанын еске түсірсек, Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы болған Кәрім Мәсімов ұсталып, былтыр сәуірде мемлекетке опасыздық жасады, қызмет бабын асыра пайдаланды, билікті күшпен басып алмақ болып деген айыппен 18 жылға сотталды. Қорғаныс министрі болған Мұрат Бектанов қызметін асыра пайдаланды деп 12 жылға сотталған. Мемлекетке опасыздық жасау сияқты түрлі айып бойынша кінәлі деп танылып, Мәсімовтің орынбасарлары Әнуар Садықұлов 16, Дәулет Ерғожин 15, Марат Өсіпов 3 жылға сотталған. Ал Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасының бірінші орынбасары болған Самат Әбіш қаңтар оқиғасы кезінде билігін асыра пайдаланды деп айыпталып, 8 жылға жаза алды. Шартты. Бұйыл.